1994 жылы тай басқан тәуелсіздік иегері Қазақстан жаңа қоғамдық саяси кезеңге қадам жасады. Бұл жыл ел болашағы үшін жасалған нақты шешімдермен есте қалды. Дәл осы жылы еліміздің ең басты шегаралары шегелені бастады. Сондай-ақ халықаралық байланыстар мен дипломатиялық қарым-қатынастар дамыды. Егемендіктің 4-ші жылы тағы несімен есте қалды? Қайрат Советбекұлы шолу жасап көрді. 1994 жылы елде елеулі оқиғалар мен тарихи маңызды сәттер аз болған жоқ. Тәуелсіз Қазақстанда тұңғыш рет қазақстандық азаматтың ғарышқа аттануы сол кезгі айтулы жайт еді. Алғаш рет Талғат Мұсабаев орбитаға аттанып, онда 126 тәулік бойы жұмыс істеп, ашық ғарышта 11 сағат 7 минут болды. Сапар кезінде Ресей мен АқШ-тың Мир-НАСА және қазақстандық полет М ғылыми бағдарламасы бойынша зерттеулер мен тәжірибелер жүргізді. Живите, радуйтесь и работу выполняйте. До свидания, мой милый мальчик. 1994 жылы мемлекетіміз ТМД елдер арасында бірінші болып, ядролық қаруды таратпау туралы келісім шартқа қол қойды. Сөйтіп, Қазақстан өз еркімен қуатты қарудан бас тартып, ядролық қаруы жоқ ел ретінде зұлматпен күрестің алғашқы баспалдағын қалады. Осылайша АқШ, Ресей, Ұлыбритания сияқты державалардан ел қауіпсіздігінің халықаралық кепілін алды. Дәл осы жылы бір топ қазақстандық студент алғаш рет болашақ бағдарламасы аясында шетелдік жоғары оқу орындарына жіберілді. Бүгінде болашақ стипендиясымен оқып келген түлектер білім беру, денсаулық сақтау, мәдениет, ғылым және техника салаларында жүздеген ғылыми әзірлемелер мен ірі жобаларды жүзеге асырып, зор жетістіктерге жетіп отыр. Осы 30 жылдың ішінде жеткен жетістіктеріміздің бірі ол осы елбасымыздың арқасында пайда болған болашақ бағдарламасының арқасы деп білемін. Шетелде оқыған кезде көптеген адамдар бізге келіп сұрайтын. Таңданыспен қандай бақыттысыңдар, қандай керемет мемлекетте тұрасыңдар, сендерді осылай жіберуге мүмкіндігі бар екен. Бұндай мемлекеттер әлемнің бір-екеуінде ғана барша 180 мемлекеттің. 7 наурыз күні алғаш рет парламенттік сайлау өткізілді. Сайлау республикада көп партиялықтың қалыптасуына ықпал етті. Осылайша алғаш рет парламенттік оппозиция қалыптасты. Ал сол жылдың жазында жоғарғы кеңес депутаттары Астананы Ақмолаға көшіру туралы шешім қабылдады. Выношу на ваше рассмотрение очень важный для жизни республики, особенно перспективу, вопрос о переносе столицы нашей страны. Өз баяндамасында елбасы Ақмола қаласының тәуелсіз мемлекетіміздің астанасы болып таңдалуының 32 негізгі өлшемін көрсетіп берді. Сол кездегі шешім қазіргі таңда дамыған елдің айқын айнасына, мызғымас темірқазығына айналды. Қайрат Советбекұлы, Наскен Еркін, Мадина Оқас, Алматы телеарнасы.